Ассалаумағалейкум. 164 мың мүшесі бар 17 аймақтық филиалы жұмыс істейтін Жас Отанның мақсаты жастардың бәрін біріктіру. Сондықтан да қазіргі таңда ұйымның жұмысын жандандыруға ерекше мән беріліп отыр. Біз бүгінгі бағдарламада Жас Отан жастар қанатының төрағасы Дәулет Кәрібекпен сұхбаттасамыз. Уағалейкум сәлем, қалыңыз қалай? Жақсы, шүкір, аман есен. Бір ғана Жас Отанның өзінде бірнеше жоба бар. Өткен жылғы съез кезінде сол жобалардың тиімділігін арттыру міндеттелді. Әрбір жасқа пайдасы бар. Әрбір жас білуі тиіс қандай жобаны ерекше бөле жарайтар едіңіз. Әңгімені ұстан бастайық. Бізде партиямыздың төрағасы елбасы Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаевтың тапсырмасымен Жас Отан жастар қанаты үнемі жастардың алдында болуды, жастардың мәселелерін шешуді, сонымен қатар жастардың басын біріктіретін ортаға, алаңға айналу тапсырмасы бойынша біз үнемі жұмыстар жасаймыз. 2015 жылы біз Жастар Отанға деген үлкен бағдарлама қабылдаған болатынбыз. Оның негізгі бірінші бағыты ол жастардың білімге ұмтылысына, тұлғалық дамуына, патриоттық тәрбиеленуіне жол салу, мемлекет тарапынан қолдаулар көрсетуге ұйымшы болу. Екінші бағыты ол біздегі жастардың тұрғын үймен қамтамасыз етілуі. Яғни баспаналар мен жастарға арналған жаңағы түрлі жеке жобалар шығару арқылы. Үшіншісі бұл бақытты отбасы. Өйткені отбасы бақытты олмай, мемлекеттің баққуатты болуы ол екіталай. Сондықтан да осы отбасы жастардың бойындағы құндылықтарды кіргізе беру, осы біздің бағдарламаның негізіне жатады. Осының аясында бізде Жастар Отанға деген үлкен кешенді жобамыз бар. Ол жастардың мәселелерін шеше отыру арқылы жастардың өзін осы мәселелерді бірге тартуға жұмылдыра білу. Ол мысалы ардагерлерді ардақтайық партияның жобасының аясында әрбір жастың үлкенге деген құрметін, ізетін қалыптастыру, кедергісіз келешек арқылы біздің қоғамның тең екендігінің, әрқайсының мүмкіндігінің бірдей екендігін жеткізу болса, үшіншісі ол біздің жастардың арасында жемқорлыққа қарсы мүлдем төзбеушілік бағытын қалыптастыру. Яғни таза сессия, жатақханалардың жұмысы, жоғары оқу орындағы білім берудің сапасы секілді және жастар арасындағы қылмыстан бас тартуға тарту арқылы біз жастардың бойында осындай адами қасиеттерді, мемлекетшілдік қасиеттерді қалыптастыру болып табылады. Әңгіме жемқорлық дегеннен шығады. Жақында таза сессия деп аталатын жобаның аясында арнайы сауалнама жүргізесіздер оқу орындарының арасында. Енді ол сауалдама аясында пара алып, пара беретін оқу орындары анық болмайды емес, болады. Анықтадық дейік. Одан кейінгі әрекет не болады? Біріншіден, негізгі таза сессияның жүргізу мақсатының өзі ең бірінші осы жоғары оқу орындарындағы жемқорлықты және негізгі жемқорлыққа апаратын мәселелерді анықтау. Оған тікелей жастардың өзін қатыстыруды жолға қою. Және сонымен қатар осы жаңа біз жүргізген акциялардың, сауалнамалардың аясында біз бүкіл ұсыныстарды жинақтап, тиісті мемлекеттік органдарға беретін боламыз. Екіншіден біз жоғары оқу орындарының осы ашықтық рейтингін жариялайтын боламыз. Мысалы, әскери кафедраға түсу, не болмаса жатақхананы жүргізу адами факторларсыз ол цифрландырған ба? Ол туралы ақпараттар өздерінің сайттарында бар ма? Және студенттер олар туралы хабарды қайдан алады? Осындай жалпы бүкіл мәселелерді айта отырып, ашықтыққа, есептілікке жетелей отырып, шешуді жолға қоятын үлкен акция сауалнама болады деген біздің үмітіміз бар. Жалпы Жас Отанның өзі жастардың басын біріктіре алатын үлкен күшке айналды деп сенім түрде айта аласыз ба? Қазіргі әлем қымқуыт өзгеріп жатқан талапта бізге де заман талабына сай өзіміздің дәстүрлерімізді ұмытпай, өзіміздің негізгі партиямыздың доктринасында көрсетілген негізгі құндылықтарынды жолға ала отырып, басшылыққа ала отырып, бізге де үнемі өзгеріп отыру керек. Ол біз белгілі бір дәрежеге жеттік, осымен қойдық, болдық, толдық деп айта алмаймыз. Біз үнемі өзгеріп отырамыз.
мысалы цифрландыруға, мемлекеттік шаралардың жүзеге асуына, еріктілік қызметтің дамуы секілді, не болмаса жемқорлықпен күреске де Жас Отан үнемі атсалысып отырады. Және ол жердегі өзіміздің негізгі құралдарымызды, негізгі механизмдарды үнемі жетілдіріп отырамыз. Ал мен өз тарапымнан айта аламын, кез келген жастың мәселесі болса, не болмаса кез келген жастың идеясы болса, ол бізге келіп, Жас Отанға келіп, партияға келіп, өзінің мәселелерін шеше алады, не болмаса бірге шешу мүмкіндігіне ие болатын толық ұйымға айналды деп мен айта аламын. Жастар алаңы деген үлкен жобаларыңыз бар. Осы жоба арқылы жастар арасындағы пікірсайысты күшейтуге ден қойып отырсыздар. Бұл пікірсайыстарда қазіргі таңда жастардың ең басты, ең өзекті деген қандай мәселелері талқылануы тиіс деп ойлайсыз? Жастар алаңы ол былтырғы жылдан бастап жүзеге асырылған болатын, пилоттық деңгейде жастардың арасында қолдау тапқандықтан біз ол жобаны биылда жалғастыруды қолға алдық. Осы жастар алаңы бұл біздің ескі дейін келе жатқан дәстүрлі шешендік өнерімізді насихаттауға рұқсат беретін болса, екіншіден бұл жастардың мәселелерін жастардың өзінен есту және оның шешу механизмін де жастардың тарапынан ұсыныс ретінде қабылдау. Бұл жерлерде жастардың біліміне қатысты, өзінің тұлғалық дамуына қатысты, өзінің бос уақытын қалай өткізуіне қатысты, сонымен қатар елді алаңдататын экологиялық және экономикалық реформаларды да жастардың көзқарас тарапынан, жастардың ұсынысы тарапынан қалай жүзеге асыруы туралы сөз қозғалатын болады. Және ол мәселелерді бір мәселе ретінде қарастырмай, оны кейс ретінде, статус-коны қалыптасқан жағдайды кейс ретінде қалай шешуге болатынын өздерінің ұсыныстарымен жастар бере алатын ашық алаңқайға айналады деген сеніммен биыл да жалғастырып отырмыз. Ендігі жылы волонтерлар жылы. Осы волонтерлар жылында ең бастысы біз қандай мәселені шешіп алуымыз керек? Енді осы сіз волонтерлар жыл деп бастаған соң мен жаңа алдында айтып өткендей Жастар Отанға деген біз үлкен бағдарламаны қабылдаған болатынбыз. Ол жерлердегі біздегі негізгі бөлімдердің бірі осы волонтерлық қызметті күшейту, екіншіден волонтерлар туралы заң қабылдау, сол біздің 2015 жылы басталған болатын. Сөйтіп 2016 жылы волонтерлік туралы заң қабылданып, оның бүгінгі күндегі жемісі жетілдіру механизмі ретінде келесі жылды Қасым Жомарт Кемелұлы волонтер жылы деп жариялауын алып келді. Әр азаматтың жетістігі, әр азаматтың жеке жетістігі ол мемлекеттің игілігі екендігін түсіндіру. Демек, сіз бір жалғыз басты анаға, не болмаса қарт адамға, не болмаса сабағын енді бастатқан оқушыға, не болмаса көшедегі экологиялық акцияларға жастар өздері қатыса отырып, мемлекетшілдігін көрсетіп, мемлекеттік мәселелерді шешуіне атсалысуына жағдай жасау және әрбір азаматтың өзгеруге тиістігіне және оны өзінен бастаулығына үйретеді деген сеніммен күтеміз. Мына сіз отырған жер ортақ кабинет екен және әрі ол жүрек, сана, сосын даму деген бағыттар. Даму деп үш бағытқа бөлінеді екен. Әрбір бағыттың, әрбір қызметкердің мақсаты міндеті қандай? Жалпы өздеріңіз білесіздер, бұрын бұл жерлерде қалын қабырғалар тұрған болатын, соны өзіміз жастар болып, оны біріншіден бұздық. Ол бұзу дегеніміз, яғни өзіміздің менталитетімізді, орнымызды өзгерту болып табылады. Және жастардың арасында team leadership дейді ғой, яғни өзара көшбасшыларды дайындауға осы open space, яғни Google атмосфера өте қатты әсер етеді деген оймен біз осай бөлдік. Және екінші бұл жерде біз өзіміздің негізгі дәстүрімізді, тарихымызды қарай отырып жасадық. Жүрек бағытының негізгі жұмысы ол жастардың арасындағы қордаланған мәселелерді, жастардың ұсыныстарын өзімізге жинай отырып, олардың шешу жолдарын қарастыру. Ал екінші бағыт бұл сана. Сана бағыты осы PR мен SMM-ге және әлеуметтік зерттеулерге оларды қалай жүзеге асырамыз, жаңағы ұсыныстардың жинау механизмдерін ұсынады. Ал даму бағыты осыларды біз аймақтық деңгейде 17 филиалда қалай жүзеге асырамыз. Яғни біздің фронт офисіміз болып саналатын Жас Отан жастарына аймақтық филиалдарының жұмысының үйлестіруіне және жаңағы біз айтқан жасалынған жобалардың аймақтық деңгейде, аудандық деңгейде жүзеге асуына жауап беретін бағыт. Жақсы. Уақытыңызды бөліп сұхбат бергеніңізге үлкен алғыс айтамын. Рахмет. Алдағы жұмыстарыңызға сәттілік. Бізде ашық.